Ал Мұхтар, маған маңдайлап кесіп қой. Алғашқы ойнап, ойнап. Өмірі сүрінбесін. Өмірі жақсылығы шексіз болсын деп, ана шексіздік символымен кесеміз ғой біз. Ал енді бісмілләмен пышақтай өткір болсын деп тұсауын кесеміз. Ал әке, бісмілләмен тұсауын кесіңіз. Тұсауын кесесіз, басқа жерге кестірмеңіз, әке. Ал қол соғыңыздар, тұсауын кесілді. Мәйге бас жүргізейік. Ал бәрекелді. Ал елдің ақыны болсын, қол соғып қойыңыздар, жұртшылық жинау болсын.